Кейде айтысқа келгеніме өкінем деп те айттыңыз. Осы дүниені сарапқа салсақ, өнерге өкінішіңіз, өкпеңіз және сахнаға деген сағынышыңыз таразыда қайсысы басым тұрады? Айтысқа келгеніме өкінем деген бір бала күнімде хоккейді жақсы көргенмін. Өтте хоккей деген спортты әлі күнге дейін жақсы көремін өз. Егер Құдай ұл берсе, хоккей іс қылам деп ойлайтынмын өзім. НХЛ-да жүрмесе де, КХЛ-да ойнайтын бір мықты хоккейші ұлым болады ғой деп. Өзімнің армандағаным да сол. 4 жыл қатарынан лучший нападающий атағын алғанмын. Мектеп табалдырғынан бастап, кәсіптік техникалық училищеде оқыдым. Ода жүргенде де, одан институтқа келіп, бірінші курс оқып жүргенде де барып, соңғы рет ойнап тағы үздік шабуылшы атанғанмын. Көрші Жеңіс Қорабаев деген әкем болды. Көршіміз үй арасында үй жоқ. Оқысы, біздің Ақтоғайдың хоккей командасын анау Совет үкіметі кезінде 15 одақтың ішінен алып барып іріктеп Қазақстаннан анау Мәскеуде өткен 15 одақтың арасындағы хоккейден біздің аудан ұмытпасам 7-ші орын бекен сондайыншы орын алған. Сон мені осы 3-4 жасым 5 жасымнан маған келетін ұлдардың конькиі болмады да ақ конькилері болатын қыздардың алдында мынандай кедір-кедір түртіктері бір сондай конькиді кигізіп барып шананы сүйретіп жүріп мұзда үйреткен мені. Қыс басталса тоқырауын жайылат бізде. Өзім өзеннің жанында тұрам бір 50-70 метр біздің үй өзенге жақын. Қыс басталса болданы мал сабақтан келе сала киімді шала жаншар шешіп жаңағы конькиді іле сап мұз кететін біз ғой сол. Өкінішке орай біздің Қазақстанда ол кезде мынандай мүмкіндік болмады. Қазақстанда хоккей дамымаған. Содан бір айтқаным жаңағы бір сағыныш пен хоккейді сағынып отырып бір айтқан шығармын енді айтысқа келген. Ал былай енді бір бәлендей енді бұл тағдыр ғой алланың оған бәрібір көкпелей алмайсың ғой бірақ сахнаны сағынатынымыз рас енді ол